Оралда быйыл бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 170 отбасы баспаналы болмақ. Соның 80-і көп балалы отбасы болса, қалғаны толығымен және мүгедек бала тәрбиелеп отырғандар. Бағдарламаға пәтер кезегінде тұрған 3 санаттағы азаматтар қатыса алады. Олар көп балалы, толығымен және мүгедек баланы тәрбиелеушілер. Сол өңірдегі тілшіміз сабақтайды. Бағдарлама көмегімен баспаналы болуға үмітті жандардың бірі Айнагүл Оразалиева. 5 баланың анасы бірер жыл бұрын Ақжайық ауданынан көшіп келіпті. Отағасы колледждердің біріне электрик болып орналасқан. Балаларының үлкені биыл 2-ші сыныпқа барады. 50 мың теңгеге пәтер жалдап тұрамыз. Бағдарлама туралы естіген соң құжаттарымды тапсырдым. Көп балалы отбасылар үшін шарттары тиімді, дейді ол. Бақытты отбасының 2% процентімен сол жағы тиімді маған. Қазір 2017-ні қарастырып отыр. Мен өзім 2019-да тұрғын үй кезегіне тұрдым. Осын деген пенсионный жағы қиынап тұр менде. 3 айлық деген майда кірді жолдасым. Май, июнь, июль. Қалған 3 айдық маған жетіспей тұр. Облыс орталығында 13 санат бойынша 19 мың адам баспанаға мұқтаж жандар ретінде тіркелген. Күні бүгін кезекке сәйкес 253 адамға жолдама беріліпті. Мысалы 2010-да тұрған азамат пен 2011-де тұрған азамат екеуі қатар келсе, біздер 2010-да тұрған азаматқа беріп жатырмыз жолдаманы кезекті тәртіптің негізінде. Бізде мысалы Орал қаласы бойынша тек қана бүгінгі таңда бақытты отбасы бағдарламасы бойынша 170 жолдама бөлініп тұр. Сол 170-тің мысалы 80-і көпбалалы отбасы. 45-45-тен толық емес мүгедек баланы тәрбиелеуші отбасы 2 санатқа 90-ына жолдама беріліп тұр. Жолдама алған тұрғындар оператор банкке барып, төлем қабілетін дәлелдеуі тиіс. Күні бүгін банктің мақұлдауынан өткен 22 азамат баспана іздеуге кірісіп кетті. Несиенің пайыздық ставкасы 2% жылдық, 10% бастапқы жарнаға қажет болады. Несиенің мерзімі 19 жылға шейін. Бұл өте жеңілдетілген шарттар. Бағдарлама аясындағы ерекшелігі міндетті түрде жаңа үйден пәтер алу міндетті емес, екінші нарықтағы пәтерлерден немесе частный дом дейді, соны алуға мүмкіндік бар. Пәтердің ең жоғарғы сомасы біздің облыс бойынша 10 миллион теңге құрайды. Айта кету керек, аймақта тұрғын үй құрылысының қарқыны жоғары. Нұрлы жол бағдарламасы шеңберінде облыс орталығында 17 көпқабатты үйдің құрылысы жүріп жатыр. Сонымен қатар ауылдарда 119 тұрғын үй салынады. 177 пәтер аз қамтылған көпбалалы отбасыларға беріледі. Бұған қоса аз қамтылған көпбалалы отбасылар үшін 66 пәтер сатып алу жоспарланып отыр. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24.